15-ші сәуір ғашықтар күні. Елдегі жағдайға байланысты мерекені ғашық жандар үйлерінде қарсы алуға мәжбүр. Аралары алшақ болғанымен жүректері бір сүйіктілер бір-бірлерін онлайн құттықтап жатыр. Қозы мен баян күні атанған бейресми мереке 1999 жылдан бері тойланып келеді деген дерек бар. Елдегі карантинге байланысты ғашықтар қашықтықтан хабарласып мерекемен құттықтап жатыр. Солардың бірі семейлік әріптесіміз Аслан Ертісбаев. Қазіргі таңда карантинге байланысты көп жұптар бір-бірін көре алмай жатыр, бір-бірін сағынып жатыр. Соның ішінде мен де бармын. Мысалға, мен қазір Семей қаласындамын, ал менің қызым Павлодар қаласында. Бір-бірімізді көре алмай сағынып жатырмыз. Бірақ осы аты жаман дерттен, індеттен тез арада құтыламыз деген ойдамыз. Бір-біріңізді сүйуден, күтуден, сағынудан жалықпаңыздар. Бүгінгі ғашықтар күнімен сіздерді тағы да мәрте құттықтаймын. Иә, ақиық ақын Абай Құнанбайұлы махаббатсыз дүние бос деп жырласа, Шәкәрім Құдайбердіұлы ғашықтық бұл махаббаттың ең үлкені деп баға берген. Иә, расымен де Семей мен Павлодардың ортасында алтын көпір орнататын ниеті бар жастардың қатарында Дина Ақанғалиева да бар. Сіздерді бүгінгі ғашықтар мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Үйде болсаңыздар да, бір-бірлеріңізден алыста болсаңыздар да, махаббаттарыңыз ешқашан сөнбесін. Карантинге байланысты мен де өз жұбыммен кездесе алмаймын. Себебі ол Семей қаласында. Дегенмен де осылай онлайн тілдесу арқылы өз сағынышымызды басамыз. Махаббат дүйім дүниенің ең асыл, жалпақ жалғанның ең кіршіксіз сезімі болса, ұлы сезімге адал, сертке берік жандар жетеді. Мерекенің символикалық датасымен шектеліп қалмай, әр күнді махаббатпен өткізейік. Себебі махаббат мәңгі ертегі. Бақтынар Бисенбайқызы, Ертіс Ақпарат.